Жоғары оқу орындарына грантта оқып үздік аяқталған жастар мемлекеттік қызметке конкурссыз тұра алады. Бүгіннің өзінде еліміз бойынша 190 жас түлек осы мүмкіндікті пайдаланып жұмысқа орналасқан. Оның 15-і Түркістан облысының азаматы, ал жалпы бос орындарға жарты жылдың ішінде 1082 конкурс өткізіліп, 571 адам түрлі лауазымдарға тағайындалған. Бүгін мемлекеттік қызмет істері агенттігінің Түркістан облысы бойынша департаменті жастары мемлекеттік қызметке тарту, кәсіптік бағыт-бағдар беру, құқықтық көмек көрсету мақсатында өңір жастарымен кезекті рет кездесу өткізді. Сондай-ақ сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі мамандары да құқықтық жолдарын түсіндірді. Айта кетейік, бүгінде облыс бойынша 6325 мемлекеттік қызметкерге жұмыс істейді. Заңнамаға енгізілген өзгерісте осы мемлекет тапсырыс аясында грант дейміз, грантпен оқыған және оны үздік GPI балы 3-те 33-тен кем емес түлектерге мемлекеттік қызметке ешқандай конкурстық іріктеусіз тікелей тағайындау жолымен орналасу мүмкіндіктері берілген. Сол мүмкіндіктерді осы үздік аяқтаған жастарға түсіндіру және олар тарту, студенттерге барынша түсіндіріп, олардың мүмкіндіктерін дұрыс пайдалану мақсатында жиналып отырмыз.